Менің бір күнім таңнан басталады. Бұл жай ғана күн емес, бұл мағынасы бар күн. Күн сайын сыныпқа тек мұғалім болып кірмеймін. Мен қабілеті әртүрлі балаларға сенім алып кіремін, үміт алып кіремін. Ым ишара тілінің және музыка пәнінің мұғалімімін. Музыка мен үшін тек дыбыс емес. Музыка – қимыл, музыка – эмоция, музыка – жүректің тілі. Бұл балалардың бірі дыбысты естімеуі мүмкін, бірі жарықты көрмеуі мүмкін, бірақ олардың бәрі музыканы сезіне алады, себебі сезім – баршаға ортақ тіл. Әр сабақ – жаңа тарих, әр қимыл – жаңа әуен, әр көзқарас – үлкен сенім. Олар маған қарап, өздерінің мүмкіндігі шексіз екенін түсінеді. Кейде қателеседі, кейде сенімсіздік болады. Дәл сол сәтте мен олардың жанынан табыламын, себебі ұстаз болу – үйрету ғана емес, қолдау көрсету, сену. Мен шаршаймын, иә, адаммын, бірақ бір баланың «Менің қолымнан келеді» деген көзіндегі жарық бәрін ұмыттырады. Менің бір күнім кішкентай ғана қадамдардан тұрады, ал сол қадамдар балалардың болашағына апарады. Күн соңында өз өзіме сұрақ қоямын: бүгін мен кімге сенім сыйладым? Егер жауабы бар болса, менің күнім бос өткен жоқ. Бір күнім осындай: қабілеті әртүрлі балалармен бірге жүрекпен сезілетін музыка бар екенін дәлелдейтін.